сағынғанды Құдай да сақтайды. Өзің сақтан бірінші дейді. Сонда Құдай сені сақтайды дейді. Өзің сақтанбасаң Құдай да сені сақтамайды. Ол дұрыс айтылған сөз. Мысалға жаман нәрселерден сақтанасың. Олардан аулақ болу керек. Олардан аулақ болу десең Құдай да сені сақтайды да. Сақтықта қорлық жоқ дейді ғой мысалы. Сақтан өзген любой адамға не да өз басым мысалы любой жерде пісімнің деп жаңа сөйлеп мысалы әйтеуір өзімді айтып жүремін да. Ештемеге бармай өз жолыммен жүріп өз еңбегіңді тауып жүрсең Құдай сақтайды. Дұрыс енді сақтанып мысалы мынау досым ба дұшпаным ба бәрін қарап жан жағыңа өзіңді өзің сақтанып жүрсең конечно сақтайды. Бұл харамнан сақтану керек. Ең бірінші харамнан сақтану керек. Ал қалай жүру керек ол енді Құранның өзі түгел жазылған. Басқа ештеңе ойлап табуың керек жоқ. Аллах тағала өзі бәрін бізге айтып берген. Өзім өмір бойы арақ ішпеген адаммын. Ең жаман жастарда арақ ішу. Ең жаман білімге, ілімге ұмтылмау, жалқау болу, содан кейін ата-анасын сыйламау, ең күнәнің де үлкені, жаманшылықтың да үлкені, осыдан сақтанса деймін жастар. Ол өте жақсы айтылған сөз, сақтанған дейді. Мына Аллаға шүкір, мысалы жол жүрген кезде екі рақат сапар намазын оқып аласың Аллаға шүкір деп. Дұғалар бар, соларды оқисың. Соған айтылған сөз ғой Аллаға. Сақтанған Құдай сақтайды дейді. Әрине ол алдын ала әрекет істеу. Тек қана Алладан сұрайсың ғой. Пенде бермейді, Алла береді оны. Алла тағаланың 99 кемел атының бірі бұл әс-сабур, сабур. 99 кемел атының бір көркем атының бір сабыр. Бұл сабырлы адам өзін сақтай алады. Сабырлы адам сырды сақтай алады. Сабырлы адам қандай қиын кезеңде де, қандай бір жаңағы адамның басына түскен ауыртпалықта да өзінің сол бүкіл сырды да қиыншылықты да бәрінде ауыртпалықты көтере алады. Сондықтан да бұл сабыр деген нәрседе үлкен бір былайша айтқанда адам баласы үшін ең бір керемет ауадай қажетті нәрсе осы сабыр. Сабыры бар адам әрбір пәледен өзін сақтай алады. Әрбір кеселден, әрбір кесепаттан, әрбір қиянаттан, әрбір жамандық атаулыдан өзін өзі сақтай алатын адам бұл тек сабырлы адам. Ақылың бұл қолдаушың. Сабырың қорғаушың дейміз. Сабыр адам дәр уақытта қорғаушы екен. Иманың сенімің, рахымың серігің, қанағат қамалың, ғибадат амалың. Терең ой орманың мінезің қорғаның. Осы сегізінің басын біріктіріп, бір жерден, бір үдеден шығарып, сезіміңді ақылға бағындырып, ақылыңа сабырды серік етсең, адам баласының атқармайтын амалы, алмайтын қамалы болмайды. Бізге сабыр әр уақытта осы сақтық негізінен керек. Аңдамай сөйлеген ауырмай өледі. Ойнап сөйлесең де ойлап сөйле. Сақтықта қорлық жоқ. Сақтансаң қор болмайсың деген сөздерді атамыз қазақ бостан босқа айтпаған екен. Сақталу дегеннің енді мағынасын кең жан жақты деп түсіндіруге болады. Жалпы ислам шариғаты бұйырған бізге исламның бес қазығы. Парызды сақтап жүрсек әр пәледен қалыс қыл. Жақсылыққа жарыстыр, жаңағы жақсылықта тек қана қадам баста деп өзіміз әр нәрсемізді бісмилләсіз сықылмай бісмилләмен бастап әр қандай істен сақтанып жүрсек сабырымызды серік етсек әрине біз иншалла жаман болмаймыз. Алла тағаланың тыйғанынан тыйылу, Алла тағаланың әмір еткен бұйырғандарын мысалы үшін амал ету бұл әрине біздің қасиетті Құрани кәрімнің аяттары менен пайғамбарымыздың жаңағы хадистерін сүннет жолымен жүру әр мұсылманның парызы. Мәселен жаңағы ішпе деген харам нәрседен тыйылу, істеме деген харам істерден тыйылу, өтірік айтпау, жала жаппау, біреудің сыртынан ғайбат айтпау, мұның бәрі де сақтық. Адамның басқа біле тілден деген осы бостан бос айтылмаса керек. Мысалы үшін мынау аурудың алдын алуда да мысалы үшін адамның мынау денсаулықты сақтау үшін әгі ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дейді деген сөз бар. Бұл да сақтық адамды әр нәрсені сақтау. Бір нәрсені ескермей жүре берсеңіз ауруын жасырған өледі деген де сөз бар. Осының бәрі адамның өзінің бір кішкене салақтыққа жол беруі, сақтанбауы, әр нәрседен сақсынбауының өзі бұл әрине ақыр соңы жақсылыққа соқпайды. Сондықтан біз әр нәрседе осы сақтансаң сақтаймын деген Алла тағаланың сөзі деп біз қазақ халқы осыны мақал мәтелге айналдырғанбыз. Сақтаушы Алла,
сақтаушы, жарылқаушы, ия, жаратушы Алла, сақтанғанды сақтайды. А қалай болса солай жүру, өзін өзі бейберекет қарау, өзіне жауапсыз қарау, әрине ол пәле қайдан, жала қайдан деуге болмайды, ол пәле аяқ астынан болуы мүмкін. Соттан әр нәрседе, қазіргі мында өмірде көлік апатында көп болуы, соның бар сақтық, асықпай, тез жүру, асыққан шайтанның ісі деп айтатынымыз, сабырлы болу, осының бәрі әр қандай нәрседе бізді тек қана жамандықтан сақтайды екен. Біз көп жағдайды ойлап жатамыз да, Аллах өзі сақтайды ғой дейміз де, бірақ жүре береміз да негізінде. Немесе сақтанбаймыз кез келген бір нәрселерден. Мысалға қарапайым мысал. Машина қатты келе жатса, сен жолдан жүгіріп шықпайсың ғой мысалы. Алла сақтайды екен деп. Немесе сен биіктен секірмейсің ғой. Аллах сақтайды, ұстап алады деп мысалға. А ол не? Ол теріс пікір. Біз немесе көп жағдайда біз ойлап жатамыз, бір кез келген нәрсе, бір сақта бізге бір нәрселер жай себепкер нәрселер. Мысалы кейбіреу айтып жатады, мені ағам сақтайды деп жатады, мысалы ағасына сеніп жатады, немесе ақшасына сеніп жатады кейбіреу, мені осы ақшам сақтайды мысалға деген сияқты. А оның барлығы не? Ол дұрыс емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не дейді? Дұғаға босансымаңдар дейді. Ұрсып жатыр біздерге. Дұғаға босансымаңдар. Кімде кім дұға тілеу арқылы ешқандай жаманшылыққа ұшырамайды дейді. Қарасаңыздар біз көп деген дұғалар мен Құранда қаншама аяттар бар, соларды оқып біз аятул курси, фатиха, фалах, нас сүрелерін оқып өзімізге дем сап жүрсек, мысалға машинеге отырғанда көлік дұғасын оқып, үйге кіргенде оң аяғымызбен бисмилла деп мысалға шыққанда дұғалар оқып, дәретханаға кіргенде де біз дұғамызды оқып жүрсек, біз өзімізге өзіміз сақтанып жүрсек қайтеді? Аллах тағала бізді сақтайды әрине. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде былай дейді: малдарыңды зекет беру арқылы қорғаңдар, ауруларыңды садақа беру арқылы емдеңдер дейді. Яғни садақа берсеңдер сендердің ауруларың жазылады дейді. Үшіншісінде не дейді? Дұға қылыңдар дейді. Дұға дейді сендердің келе жатқан бәле жала болатын болса, сонымен жаңағы біздің қылған дұғаларымыз, садақаларымыз қайтеді екен? Сол келе жатқан бәле жаламен күресіп қиямет күніне дейін бізге жол атпайды екен. Көрдіңіз ба? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір хадисінде не дейді? Мұсылманның қаруын еткен жақсы, мұсылмандар сабыр сақтайды және дұға қылады дейді. Біз аталарымыз, бабаларымызды айтқандай, дұғаменен ел көгерер, жаңбырменен жер көгерер деп, яғни дұғаның қандай мағынасы бар екендігін біздерге жеткізіп кеткен. Пайғамбарымыз алейхи ва саллям ғибадаттың абзалы не дейді? Қажетін жалғыз Аллах тағалықтан сұрау дейді. Егер дейді біз Аллах тағалықтан сұрамасақ, онда біз Аллах тағалықтың қаһары бізге келетіндігін жеткізеді. Яғни біз кез келген нәрсені жалғыз Аллах тағалықтан ғана сұрауымыз керек. Біз әрдайым сақтанып, біз әрдайым дұғаменен жүруіміз керек. Мұсылманның қорғаны дұға дейді ғой. Біз әрдайым дұғаменен сұрап, құлшылықта, ғибадатта болсақ, Аллах тағала қайтеді? Сіздер мен біздерді сөзсіз қорғайды, сақтайды. Біз сақтанып жүруіміз өте қажет. Әрине Алла тағала бізге нені? Бес парызды берді, иә? Біріншісі Алла тағаланың бір екендігіне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллах құлы елші екендігі, сен намаз, ораза, зекет, қажылыққа бару мұсылманның парыз екендігі. Осы сияқты қайтты, бізге жақсылығын да көрсетті, жаман жағы бар екендігі көрсетті. Кімде кім Алла тағалаға сеніп иман келтіретін болса, Аллахтың бұйрығын орындайтын болса, ол не деді? Жаннатқа барады дейді. Яғни өзіңді өзің сақта деп тұр. Ал екінші жағында көрсетіп тұр, кімде кім Аллах тағалаққа жаңағы орындама деген нәрсені, тыйым салған нәрселерін істейтін болса, Аллахқа иман келтірмейтін болса, ол не дейді? Баратын жер жаңағы тозақ екендігін көрсетіп тұр. Көрдіңіз ба? Ол жерде жаңағы біз енді Алла тағала бізге сана берді, дінді берді, барлығын берген біз қайтуымыз керек. Оны ойланып біз жаңағы жәннатқа қарай, яғни өзімізді өзіміз жәнегі тозақ отынан, біз азаптан, біз өзімізді өзімізді сақтауымыз керек.